орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Каипова Айнұр Жарылқасынқызы. Сыныбы 4, пәні қазақ тілі. Ортақ тақырыбы ғарыш дегеніміз не? Тақырыбы етістіктің шақтары. Оқу мақсаты етістікті тиісті шақта, өткен шақ, келер шақ, осы шақ қолдану. Тыңдаған материал бойынша негізгі тұсын белгілеп алу және солардың негізінде мәтіннің мазмұнын айту. Бағалау критерийлері: етістікті тиісті шақта, өткен шақ, келер шақ, осы шақ қолданады. Тыңдаған материал бойынша негізгі тұсын белгілеп алады және солардың негізінде мәтіннің мазмұнын айтады. Балалар, біз сабағымызды ширату жаттығуымен сұрақ-жауап арқылы бастаймыз. Ғарыш дегеніміз не? Ғарыш айлағы қайда орналасқан? Тарихта тұңғыш ғарышқа ұшқан кім? Қазақстаннан тұңғыш ғарышқа ұшқан кім? Ғарышқа не үшін ғарышкерлер ұшады? Біз балалар бұл жерде ғарыш не екенін есімізге түсірдік. Енді келесі жаттығуымыз бірінші жаттығуға көшейік. Мұқият тыңда. Мәтіннің негізгі тұстарын белгіле. Ғарыш дегеніміз не? Ғарыш кеңістігінде шек жоқ. Оның кеңістігі соншалық аспан денелерінің бір-бірінен қашықтығын жердегі өлшеммен айталық километрмен өлшеу мүмкін емес. Жарық секундына 300 000 километр жылдамдықпен таралады. Ол жерге айдан 1,13 секундта, күннен 8 минуттан сәл астам уақытта жетеді. Бізден ең жақын жұлдызға дейінгі аралықты жарық 4 жылда жүріп өтеді. Құрамына күн жүйесі кіретін әлемнің шағын ғана бөлігі ғаламның бір шетінен екінші шетіне жарық 100 000 жылда әрең жетеді. Ғарышқа жұлдыздық жүйелер, бүкіл ғалам, олардың аралықтарындағы әлемдік бос кеңістіктер, әлемдік шаң тозаң мен газ шоғырлары, әлемнің түкпір-түкпірінен тасқындап таралатын түрлі сәулелер жатады. Жерді қоршаған дүние ғалам немесе ғарыш деп аталады. Ғалам энциклопедиясынан. Балалар, осы мәтіннен берілген тірек сөздер бойынша мәтіннің мазмұнын айтасыңдар. Мәтіндегі таралады, жетеді, тұрады, жатады етістіктерінің қай мезгілде болған әрекетін білдіріп тұрған айтып көріңдер. Дескрипторы мәтінді тыңдайды және тірек сөздер бойынша мазмұнын айтады. Екінші жаттығу: сөйлемдерді қатесіз жазып, етістіктерді тауып астынсыз. Жерді қоршаған бүкіл дүние ғарыш деп аталады. Ерте заманнан бастап адамдар ғарышты зерттеп отырады. Ғарышқа тіршілік иелерін ұшыра бастады. Етістіктің қай мезгілдік ұғымда жұмсалғанын анықта. Енді осы балалар жаттығуды жұмыс дәптеріне орындаймыз. Көркем етіп жазамыз. Дескрипторы сөйлемді қатесіз жазады, етістіктерді табады. Жаңа ақпаратпен танысайық енді балалар. Етістік іс-әрекеттің жүзеге асыру мезгілін, уақытын білдіреді. Соған орай етістіктің 3 жағы болады. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ. Іс-қимылды білдіреді. Сұрақтары: не істеді? Қайтты? Мысалы, ұйықтады, жуынды, сүртінді, барды, келді, айтты. Етістіктің осы шағы дәл осы уақытта болып жатқан іс-қимылды білдіреді. Мысалы, ол кітап оқып отыр. Мен де ойнап жүрмін. Етістіктің келер шағы іс-қимылдың әлі болмаған алдағы уақытта болатынын білдіреді. Р, ар, ер, с, мақ, мек жұрнақтар арқылы жасалады. Мысалы, келер едім, айтар едім, жазбақ болды, бермек болды, тағы басқа. Етістіктің өткен шағы іс-қимылдың бұрын болып кеткен уақытын білдіреді. Д, т, д, т, ып, үп, хан, кен, атын, етін жұрнақтар арқылы жасалады. Мысалы, келді, айтты, сөйледі, берген, көрген, айтатын, жүретін. Ал енді балалар етістіктің шақтарымен, оның жұрнақтарымен таныстық.
Енді үшінші жаттығу бойынша жұмбақты оқып шешуін тап. Аспанда бір алып құс ызғып ұшып барады. Қарап тұрсаң ғажайып, соңында із қалады. Енді осы жерде жұмбақтан етістіктер тауып, қай шақта тұрғанын айтыңдар. Дескрипторы жұмбақтың шешуін табады, етістікті тауып, қай шақта тұрғанын айтады. Кім жүйрік ойыны бойынша балалар енді 4-ші жаттығуды орындаймыз. Жаңылтпашты жатқа жазамыз. Ғарышкер ұшты ғарышқа, ғарышқа ұшты ғарышкер. Айтшы, ғарыш алыс па? Етістіктің астын сызамыз, қай шақта тұрғанын айтамыз. Бұл жаттығуды балалар жұмыс дәптеріне орындаймыз. Дескрипторы жаңылтпашты жатқа жазады, етістіктің астын сызады, қай шақта тұрғанын айтады. Енді балалар бүгінгі сабағымызды қорыту үшін 5-ші жаттығуды орындаймыз. Төменгі жұрнақтар мен көмекші сөздердің қай шаққа қатысты екенін табамыз. Ып, эп, п, отыр, тұр, жүр, жатыр. Мақ, мек, бақ, бек, пақ, пек, шы, ші, еді, емес. Ып, эп, п, д, д, т, т, ған, ген, қан, кен, атын, етін, еді деген жұрнақтарды қай шаққа қатысты екенін тауып, соны сәйкестендіреміз. Дескрипторы төмендегі жұрнақтар мен көмекші сөздерді қай шаққа қатысты екенін айтады. Енді үйге тапсырма. 80-ші беттегі 6-шы жаттығу. Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер Союз ТМ-13, ғарыш кемесі Талғат Мұсабаев, ғарышқа 3 рет болу, Айдын Айымбетов тірек сөздер пайдаланып қазақ ғарышкерлер тақырыбында мақала жазу. Балалар, бүгінгі сабақ бойынша кері байланыс. Мен бүгін не білдім? Сабақ мен үшін қалай өтті? Мен бүгін нені түсінбедім? Сұрақтары бойынша жауап бересіңдер. Сау болыңыздар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды.